Сәлем достар. Мынандай бүгінгі тақырып клеймо жайында болмақ. Клеймо яғни разъем дейді, клеймо дейді, яғни переходник. Бұл видеоны түсіру мақсатым бұл осы турасында білмеген кезде ютубтан іздегенде қазақша тілде таба алмадым, және орысша тілде дұрыс түсіндірмейді. Сол себептен видео түсіріп, түсінбеген адамдарға бір жеңілдік болсын деп осындай видео түсіруді шешім қабылдадым. Бұл клеймоның неше түрі болады. Разовый түрлері бар, яғни бір қолданысқа бірнеше қолдануға болатын. Бұл клеймоның бір жақсысы, яғни жерде мындай қысатын қыстырғыштары бар. Бұны ашасыз, кері қолданып, жаңағыдай қайттан қыстырып қоюға болады. Бұның бірнеше түрі бар. Міне осындай түрлері бар. Разовый түрлері тұр мына жерде. Екеулік, төртеулік, жаңағы мен қолымдағы дегенде бұны әдетте қалай қолданамыз. Айырмашылығы жоқ. Кез келген баяғыша екі сымның шетін алып, осылай орай саламыз. Бұл орау, яғни баяғы заманда техника аз кезде қолдануға болатын. Ол кездің өзінде де қауіпті жағдайлар, өрт шығу салдары болып жүрді. Енді қазір салқын мен ыстық өзгерген кезде бұл сым, яғни қысым менен салқын мен ыстықпен өзгеріп тұрады. Яғни темір қысылады және босап, арасы ашылып, солай өзгеру арқылы бұның арасының бәрі босайды. Босаған арқылы өрт болуы мүмкін. Яғни темір қызады бұл босағаннан кейін. Ондай жағдай болмас үшін, қазір сіздерге мына клеймоны көрсетем. Осы клеймо. Яғни бұл клеймоның бір жақсы. Өрт болған жағдайда да бұл клеймо бірінші кетпейді. Яғни бірінші бұл тексерілген нәрсе. Яғни бірінші мына тоқтар күйеді. Тоқтар күйгеннен кейін барып бұл өртенеді. Сондықтан бұл клеймода күмәнданудың қажеті жоқ. Клеймоның бір жақсысы, яғни люстра ілеміз, басқа нәрсе қолданамыз. Бір-біріне байластыру кезінде мынандай сымды басын 1 сантиметрге ашып аласыз, тазалап, яғни тазалап дайындап қойған 1 сантиметр каждый. Соны тесікке тығасыз, тесікке тығып, рычагты жібересіз. Міне, болды, қысып қалды осы күйінде. Яғни келесі жағын тығасыз, рычагты жібересіз. Міне болды. Яғни жаңа екі жағын орап қыстырудың қажеті жоқ. Міне осылай болады. Кейін қайтып қолданар кезде рычагты көтеруге болады. Шығарып аласыз кері. Кеп салып қолдануға. Сол міне, тағы да міне. Келесі плюс табасыз, қыстырасыз. Екінші жағын аласыз, қыстырасыз. Плюс минус осылай жалғанады. Бұл видеоның пайдасы тиген болса, сіздерге лайк басып, тіркеліп қойыңыздар. Мен үшін мотивация болады. Сіздерге қиын емес.